тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбекқызы. Махамбет Өтемісов атындағы мемлекеттік университетінде өңіріміздегі экологиялық мәселелер сөз болды. Соның ішінде Жайық өзенінің экологиялық жағдайы қозғалған болатын. Алқалы жиынға жоғары оқу орнының оқытушылары мен биология және экология саласының мамандары қатысты. Мәселенің мән-жайын тілшіміздер қатысын толығырақ келесі бейнематериалда. Шахарымыздағы маңдайалды жоғарғы оқу орындарының бірі Махамбет Өтемісов атындағы білім ордасында Батыс Қазақстан облысының экологиялық мәселелері атты облыстық ғылыми практикалық конференция ұйымдастырылған болатын. Конференция барысында өңіріміздің өзекті деп танылған экологиялық мәселелері қозғалды. Қазіргі таңда дағдарысқа ұшырап жатқан айтарлықтай қауіпті жағдайда деп айтатын объектілер немесе бір ландшафтар ондайлар жоқ, бірақ дегенмен бұрынғы кезеңмен салыстыра келе әрине шамалы құлдырауын біз байқаймыз. Соған байланысты алдын ала істер, іс-шаралар ұйымдастырып, осы топырақтың мысалы құнарлығын қалпына келтіру үшін қандай жұмыстар жүргізу керек, сол ұсыныстар береміз. Өз баяндамаларын қалың көпшілік назарына университет студенттері де ұсынып, ой пікірлерін ортаға тастады. Олардың пікірінше облысымыздағы өсімдіктер мен жануарлар жамылғы қорғау мақсатында қорықшалар санын көбейткен абзал. Батыс Қазақстан облысында 12 қорықша жалпы жұмыс істеп жатыр қазіргі уақытта. Осы қорықшалар, менің ойымша, Қазақстан үшін және бүкіл ел халқы үшін қажет болып табылады. Себебі олар өсімдік және жануарлар флорасын мен фаунасын сақтап қалуға, яғни биоалуантүрлілік үшін өте маңызды болып қажет болып табылады деп есептеймін. Ғылыми практикалық конференцияға аталмыш жоғарғы оқу орнында академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша білім алып жатқан АқШ-тың Миссисипи Вэлли университетінің студенттері де атсалысып, өңіріміздің экологиялық жағдайына қатысты көзқарастарын білдірді. Олар Шаған мен Жайық өзендері суларының құрамын зерттеп, нәтижелерімен бөлісті. Қазақстандағы ауыл шаруашылығы жануарларының қан құрамын зерттеп, биохимиялық көрсеткіштер туралы зерттеу жобамды ұсынбақпын. Келешекте бұл жобаны АқШ-та бітіру жұмысымды жазған кезде қолдануды жоспарлап отырмын. Өз жобамда Орал қаласының топырақ жамылғысын зерттеп, қаланың әр бөлігіндегі ластану туралы да сөз қозғамақпын. Біз Шаған және Орал өзендеріндегі ас суының жағдайын зерттедік және барлық көрсеткіштер норма шеңберіне сай келеді демекпіз. Ластану элементтерінің көрсеткіші өте аз. Конференция барысында экологиялық мәселелерді шешуде нақты ұсыныстар келтіріліп, шешу жолдары ұсынылған болатын. Гүлнұр Беркенова, Марлен Искалиев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін шахарымыздағы білім ордаларының қабырғасында елімізде жастар арасында қарқынды дамып келе жатырған өнертапқыштар додасы өтті. Робототехникадан облыстық жарысқа өңіріміздің шет шалғайынан келген оқушылар қатысып, өздерінің туындыларын халық назарына ұсынған болатын. Жер қопсытуға арналған күрек, өздігінен шайқалмалы бесік сынды электротехникалар жиылған қауымды біраз таң қалдырғаны рас. Толығырақ тілші бейнематериалында. Негізінен роботты техника екіге бөлінеді. Бірінші тұрмыстық алып зауыттарда қажетті роботтар, ал екінші білім жүйесіндегі техника. Аталмыш байқау балалар өз білімдерін, яғни функционалды сауаттылықтарын робот жасау арқылы жеткізуге бағытталған. Расымен де мектеп оқушылары түрлі бағыттағы тұрмысқа, тіптен ғаламшарды зерттеуді көздеген жобаларға зейін қойып, өз мансаптарын нәтижелі өрбітуде. Осы бүгін 70-тің үстінде оқушы қатысып отыр, 70-тің үстінде жұмыстар бар. Негізінен автоматтандырылған техникалық модельдер, әскери техникалық, робототехника, радиоэлектроника, спорттық техникалық модельдер бағытында келіп отыр. Енді аудандарымыздың сырымен бүкілерді келмей отыр, қалғандарының бәрі аудан қатысып, жаңағы оқушылар өздерінің жұмыстарын осы бүгінге қатыстырып отыр. Мысалға 11 сынып оқушысы Әділ роботты техникаларды құрастырумен 4 жыл бойына айналысып келеді. Соған қарамастан қазірдің өзінде республикалық және халықаралық байқауларды бағындырып үлгерген. Сіздердің назарыңызға мен ғылыми жобам тақырыбы КАЗ Ай-кезбесі. Жалпы мен КАЗ Ай-кезбесі болашақта жасап шығардым. Алдыңғы ол осы Қазақстанда жасалып шығаруына себепші осы модель болады. Жалпы КАЗ Ай-кезбеміз күн батареясы орнатылған жаңғы бөліктерінде ол ақ түсті болып кетті. Не үшін ақ түсті? Ол күн сәулесі түскен уақытында ол ақ түс шағылсады да қара түс шағылыспайды. Сосын күн сәулесінен бүткіл энергия қара түске энергия жинақтайды. Аккумуляторға керекті энергиясын жинайды да жұмыс жасап жатқан функциясын таратып жұмысқа келтіріп отырған мүмкіншілігін береді. Жарыс қорытындысы бойынша Тасқал ауданынан келген өнер шеберлері жеңіске жетіп, арнайы дипломдармен марапатталды. Расымен де робототехника уақыт үнемдеп, жұмыс өнімділігін арттырып және қаражат шығынын үнемдеуге үлкен көмек болатын инновациялық жобалар. Сондықтан да оны дамыту ұрпақтың кемелді болашағы десек болады. Саид Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.
Қуанышты ақпар 28 қараша күні Ақтөбе қаласында өткен Қызыл доп атауындағы республикалық теннис турнирінде жерлесіміз 8 жасар Мадина Байекесова жеңістің биік тұғырынан көріне біліп, алтын медальді қанжығасына басты. Теннис спортынан қол жеткізген мұндай жүлде аймағымызда алғашқы рет. Аталмыш турнирде еліміздің Алматы, Астана, Ақтөбе және Орал қалаларынан келген 70-ке жуық 6 мен 8 жас аралығындағы балғындар қатысқан болатын. Приходит очень много детей, приходит, соответственно. Аймағымыз бойынша теннис спортына баға беру өте қиын. Өйткені бұл теннис спортының ашылғанына небәрі бір жыл толып отыр. Бірақ балақайлардың көрсетіп жатқан нәтижесіне қарап қуануымызға болады. Бүгінгі таңда теннис орталығында балғындар тегін түрде 14 топ бойынша жаттығып жатыр. Сонымен бірге ақылы негізінде шұғылданып жатырған 8 жастан жоғары балалар да бар. Әзірге айтарымыз осы, амандық пен көріскенше.